Аталған факты бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдікті ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Болған оқиғаның мән-жайы анықталуда. Қажетті жедел тергеу шаралары жүргізілуде. Оның нәтижелері бойынша тиісті шешім қабылданатын болады. Қазақстан Республикасы Қылмыстық процестік кодексінің 201 бабына сәйкес тергеу мүддесіндегі өзге де ақпараттар жария етілуге жатпайды. Жаңағы анау келіп 2 сағат бірде өтіріп тұрды ғой маңдайымнан. Сосын тағы да келіп 2 сағат сайын ұрады жаңағы. Есіктің ручкілердің бәрін алып тастады, енді мен қаша алмасын деп. Түнде бір сигаретке отырғым келіп, білмеймін, есік ашық тұрды ма? Сигаретке, туалетке бара кірерім, тағы айқайлады, барма. Қайда көреді? Менің ойым, туалеттің жанында ине жіп тұратын еді. Бір мынандайда. Сол ине жіптің ішінде қайшы бар еді. Әуелден білем ғой, күндіз. Соны светтен дым жоқ, свет жоқ, түн. 2 сағат сайын келіп ұрады, сағат 1-лерде келіп маған свет жағып қойып алдыма отырды, мына қағалдыма. Маған жаңағы нелерін көрсетеді жаңағы. Мұндан түсті оғыларын бітірген Насыраудан. Сосын жаңағы милтейске бітіріп келген Алматыдан. Соны көрсетеді, көздіргімді әкел, көрмейесілмен көздіргімді әкеліп, болдым деп қойып едім. Уақытта маңдайынан менің қайлап жаңағы ұру үшін жаңағы мына жерден дипломын әкеліп тұр ғой. Маңдайымнан оқсат тұрып бірде. Есімнен танып қалады мен, сол отырмын ғой енді. Неге сізді үйтіп қорлап отыр ата? Енді қайтесін жаңағы мені өтіріксі елді деймін, ана біздің жаңағы ана Қызылқоқ районындағы болған оқиға бар ғой. 4 адамды өлтірген. Соғыстатып мені өлтірген. Таңертеңнен Ама сол ақшаны зейнетақы соның қолында ғой енді. Жаңа тек 15.000 теңге сұрағансын. Анау бір ашу шақыртта сол бастады төбелесті. Мені төбелесігі ол құттай шүйкедей шалда әлі білемі. Сүйрелеп үйге кіргізіп, ана еліне айқайладым. Ата анау ауылда өз қатарластарыңыз бар, соларға айтпадыңыз ба жағдайыңызды? Біле ма сіздің мынадай балаңыздан қиындық көріп отқаныңызды? Олар білгенде керемет жақсы біледі. Мен жаңағы ана баламен өтіп қалдым ғой мынадан, ренжіп. Жаңағы 10-ші балам ғой. Ақниет деген бала ғой. Сол енді ана мен жолдастарым жаңағы жақын. Осы үйден кетпеді. Ақниеттікінен жаңа 10-ші балам үйінен кетпеді. Енді кетті дегенмен мына екеуі керіс жүргенде жаңағы. Мына қолымнан қан саулап атыр мынаған. Мына қолымнан. Әйелі келіп, мен бір скотчпен жақты аяп. Сосын әйелін айқайлады, мынаны қойдыртайшы енді деп. Қойдыратады, менің бөлмеме сүйреп барым, лақтырып тастап, теуіп. Тастады, есік жауып қойды. Бөлмеге. Содан келіп мені шешіндірді енді. Бөлмеде жатқанымда жаңа ұрай ұрып болғаннан кейін. Жаңа көйлегім шешіндірді, салбарым шешіндірді. Мен енді қашып кетеді деп жүр енді. Ой. Анжақ қалып кетті жаңа киімдерімді. Содан трусымменен майкымен қалдым. Содан кейін жаңағы 2 сағаттан кейін келетті жаңа скотч деген бар. Нені скотч? Жалпақтығы осындай. Сонымен есікті қойып, естің арда шықпайсың енді шығады. Туалет 10 метр жерде, 5 метр жердегі туалетке де бармайсың, ана, мені лұқсатсыз деп. Солай жаттым бөлмеде жаңа трусымменен, майкіменен. Сосын ол есіктің сыртында жатады жаңағы аңдық. Сағат 2-лерде терезенің қашқым келіп. 18 күн. Терезенің қашқым келіп, терезенің ашып ана торына итеріп жібер бар қарай. Отырып едім, кеп көріп қалып, шауып келіп, тағы да мені. Ана терезеден құлап қалдым, теуіп сөзді. Тағы да енді. Енді қашпасын деп
терезенің ручкілерін сыпырып алды. Отверткімен. Есіктің ручкін сыпырып қойды. Енді қайда қаша алмаймын ғой. Атау неге енді басқа бір ұл қызыңыздың